біздің дәуірімізге дейінгі 40-шы жылдары Тараз қаласының іргетасы осы жерде қаланған, осы Талас өзенінің жағасында. Ғұнның тәңір құты шөженің қалауымен осы жерде осының іргетасы қаланды деп ол Қытай деректерінде айтылады. Түрік қағанатының осы астанасы ретінде сол кезде батыс түркінің орталығы ретінде осы Тараз қаласы пайда болғаннан кейін содан бастап кете бастады. 1894-95 жылдары белгілі түркітанушы, шығыстанушы ғалым Василий Владимирович Бартельд мұнда кешенді зерттеу жүргізді. Әулиеата бекінісінің астында жатқан қала көне Тараз қаласы деген тұжырым жасайды. Кейінгі кеңес заманында әр кезеңде қазба жұмысын жүргізген археолог ғалымдар Бартельдтің тұжырымын растап, қаланың қанша ғасырдан бері келе жатқан дәлелдейтін бірнеше мәдени қабаттарын ашты. Осы қаланың Таис Николаев Сенегованың осы қаланың үш бөліктен тұратындығында нақтылады. Яғни қала орта ғасырлық қалаларға тән цитадельден, шахристаннан және Рабат шаруашылық аймағынан тұратын дәлелдеді. Осы зерттеулердің нәтижесінде 1972 жылы Средневековый Тараз деген монографиялық үлкен ғылыми еңбек жазып қалдырды. Міне осы ғылыми еңбектің ішінде Тараз қаласының әр түрлі бөліктерінде жүргізген ғылыми зерттеу жұмыстарының нақты заттай деректермен дәлелденгендігін көрсетті. Былайша айтқанда Тараз қаласы сол қарап отырсаңыз, өзінің астаналық дәрежесін сақтай отырып 5-6 мемлекеттің астанасы болады. Батыс түрік ханатының, түргештердің, қарлықтардың, қарахандықтардың ақыр аяғында осы Шыңғыс хан дәуіріне дейінгі қарақытайлардың экономикалық астанасы осылай дамиды. Қаланың Ұлы Жібек жолының бойында орналасуы оның тарихи мәдени маңызын арттырды. Көне Тараз сауда саттықтың ғана емес, ғылым мен өнердің орталығына айналды. Археологические раскопки показали, что здесь жили ремесленники, и своими руками они. Археологиялық қазбалар мұнда қолөнершілер өмір сүргенін көрсетіп отыр. Олар өзі ерекше бірегей бұйымдарды дайындаған. Қыштан кәдімгі тұрмыстық заттарды, ыдыстарды жасады. Үйлердің ішін, байлар мен билеушілер тұратын ғимараттардың интерьерін айшықты әшекелер арқылы әзірлеген. Металмен жұмыс істей алатын ұсталар өмір сүрді. Көне Таразда жүргізілген қазба жұмыстары кезінде ерекше зергерлік бұйымдар толы кішігірім қыш құмыра табылды. Іші толы металдан дайындалған әшекей заттар зергерлік бұйымдар болды. Чеканились монеты от лица правителей Тараза. Такие монеты изготавливались как из серебра, так и из меди. 2006 жылы белгілі тарихшы археолог Карл Байбатов ежелгі қаланың орнынан Қазақ таласындағы ең алғашқы ерте ислам дәуіріне жататын көне мешітті тапты. Тарихтан белгілі оқиға 893 жылы Саманилер патшасы Исмаил түріктерге шабуыл жасап, Тараз қаласын басып алады да шаһардағы түрлі ғибадат орындарын мешітке айналдырады. Мұндай тарихи деректердің өзі Тараз қаласының ірі мәдени рухани орталық болғандығын көрсетсе керек. Ол кезде Тараз қаласы орта ғасырлық даму гүлдену дәуірінде болды. Ол кезде Тараз қаласында көптеген діни ошақтар болды. Оның ішінде манихейлік болды, христиандық болды, нестариандық, буддалық. Әр түрлі осында ислам келгенге дейін осында көптеген нелер болды. Мешіттер, осындай ғибадат орындары болды. Міне соны Исмаил жаңағы Саманидтік патша осын жаулап алған кезде ол 893 жылы. Сөйтіп осы жердегі христиандық мешітті ислам мешітіне айналдырып, осылайша ең алғаш Тараз қаласында ерте ислам мешіті пайда болды. Әрине бұның бәрі орта ғасыр деректері бар. Ол орта ғасырлы Ибн әл-Әсирдің Кәмилат фит тарих деген еңбегінде айтылады және Мұхаммед Нашахидің Бұхар тарихы деген еңбегінде осы Исмайлдың Таразға жаулағаны, қалай жаулап алғаны, осы жерге осы ислам мешітін орнатқаны бәрі сөзде толығымен айтылады. 751 жылы осы Тараз қаласының қасындағы Атлақ қаласында билік басына келген Аваси халифаты, Авасилер халифаты ислам дінін солтүстікке тарату мақсатында осы Таразда Қытайлар менен Қытайдың Таң империясының 70 мың әскерімен осы жерде шайқасқан. Бұл жеңіске арабтар жеткен жоқ. Арабтар мен әскери одақ құрған осы жерді мекен еткен түркі тайпалары болды. Солардың арқасында Аваси халифаты жеңіске жетті. Сонда Тараз қаласы жалпы ислам дінінің дамуында да үлкен шешуші рөл атқарды. Көне Тараз орнынан табылған құнды жәдігерлердің бірі монеталар.
мыс пен күмістен соғылған тиындар. Археологтар бұл тараздың әр дәуірдегі билеушілеріне тиесілі ақша құралы деген болжам жасайды. Сондай осы жерден алыс жақын шет мемлекеттердің де монетасы қазып алынған. Богатые археологические раскопки дали уникальную коллекцию, которая археологиялық қазбалар 4000-нан аса коллекциялық бірегей заттардың табылуына жол ашты. Қазір олар музей қорында сақтаулы тұр. Оның 1800-дейі монета. Монетаның табылуы көп нәрседен хабар береді. Бұл ұлы Жібек жолының бойындағы үлкен саяси экономикалық дамудан хабар береді. Сонымен қатар дипломатиялық қарым-қатынастың көрсеткіші. Себебі көне қала орнынан Қытайдың, Византия мен Иранның монеталары да табылды. Бұған қоса археологтар көне тараз жайлы ортағасырлық жазбалар ұлы Жібек жолы бойындағы үлкен сауда орталығы болғанын дәлелдейтінін анықтады. Бүгінде біз көне қала жайлы жазбаларды, қаланың орны сақталғанын, зерттеліп жатқанын, болашақта да зерттеле беретініне көзіміз жетіп отыр. Для будущего Казахстана. Көне тараздың кейінгі зерттелуі ел тәуелсіздігімен тікелей байланысты. Кеңес үкіметі кезінде қаланың үстіне базар салынып, тарихи орын қараусыз қалған болатын. 2011 жылы сауда орны көшіріліп, археологиялық жұмыстар жүргізілді. Ал 2018 жылдан бастап, мұнда жүйелі түрде өзгерістер жасалды. Былтыр маусым айында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев таразға арнайы ат басын бұрып, тарихи орындағы этномәдени кешен жобасымен танысты. Осылайша 2000 жылдан асқан ежелгі тараз қайта түрленді. Сан ғасырдан бері сырын ішінен бүккен көне қаланың орнынан сәулетті ғимараттар бой көтерді. Тараздың өткені мен бүгінін байланыстырған Шахристан этномәдени кешені салынды. Жалпы осы шығыс стилі дейміз. Шығыс стилі дегеніміз осы мынау аркалы келген терезелер, осы мынау обрешеткілермен ойланған. Мына жерде өзіміздің мынау Айша бибі кесенесі бар. 11-ші ғасырдан келе жатқан сол Айша бибі кесенесінен алынған мынау үзінділері, мынау 8 бұрышты формалармен жаңағы ойланған. Мынау айван дейміз, айвандар сол баяғы мынау орта ғасырлық сәулет ансамбльдерінде көп қолданылған. Сондықтан осы колоннадалы айванды жаңағы осындай сәулеттік стильмен жасалды жалпы жобаларымыз. Кешендегі әр ғимараттың сыртқы келбеті бір-біріне ұқсамайтындай етіп эскиздік жобамен сызылған. Сәулетшілер бұл тұста ұлы Жібек жолы бойындағы бірегей қалалар құрылысына мән беріп, ұлттық ерекшелікті ескеріп, зерделепті. Ерен еңбек төгілген кер жемісін берді. Бізде осы мынау аталған 5 ғимаратты осы шығыс стилінде Самарқанд қышымен әрлеп, және де майоликалық плиткалы дейміз, жаңағы енді Өзбекстанның майоликалық плиткалары ол өздерінің бұрынғы сол замандағысына қарағанда оларды более растительный жаңағы ой өрнектері көп. Біз өзіміздің ұлттық нақыштағы өзіміздің қазақи ой өрнектерінен пайдаланып осы жалпы кешенде 70 түрлі ой қолданылған. Осы орта азиялық қалалар мен европалық қалалардың айырмасы бар. Мысалы, орта ғасырда біздің қалалардың бір айырмасы, біздің қалаларымыз мынадай саманнан соғылды. Лайдан. Себебі бізде күн ыстық, саманды кептіруге болады. А Европада бәрі тастан қалады. Біздің ерекшелігіміз осы. Европалық ғалымдардың бізге келіп осы біздің қалаларды түркі мәдениетінің, қазақтың арғы мәдениетінің тарихын осы зерттеген кезде осы қалалармен олар таң қалған мынадай лайдан былайша айтқанда батпақтан қала соғып үй тұрғызу деген бұл тарихта болмаған. Бұл өте қызық олар үшін дүние болған. Ашық аспан астындағы музей келушілерге бірегей туристік нысан ретінде
қызмет көрсетуде. Тараз тарихымыздың темір қазығы. Жасампаз қаланың жаңғыру дәуірі жаңа басталғандай.